Білесіңдер ма, 14 ақпан кітап сыйлау күні екен. Қандай керемет! Біз өзіміздің кітапханамызға үлесімізді қосайық. Менде осындай «Кішкентай ханзада» деген кітап бар. Ал менде Ибука Масараның «После трап уже поздно» кітабы бар. Мен жақында «Клеопатра» кітабын оқып бітірдім. Біз осы орыс тілі кітабын өзіміздің орыс тілі сөз байлығымызды кеңейту үшін оқып бітірдік. Және де біз осы кітаптарды сыйлыққа бергіміз келеді. Жүр, досым, кітапханаға, кітап керек ой санаға. Оқысаң, жиі самғайсың биік, кітап оқу жанға.